Біріккен араб әмірліктерінің Абу-Даби қаласында дзюдодан ерлер мен әйелдер арасындағы әлем чемпионаты жалауын көтерді. Байрақты бәсекеде жерлестеріміз толық құрамда өнер көрсетуде. Я жарыстың алғашқы күні өз мәресіне жетті. Жерлесіміз Әбиба Абушақырқынова қоржынға қола жүлдені салды. Бұл оның осы жылдағы халықаралық жарыстарда алған 4-ші медалі. Бұрымды қызымыз әлем біріншілігінде кімдермен белдесті? Бүгін жарыс жолына кімдер шығады? Бұл жайында әріптесіміз Әлішер Әли ақпараттар таратуға дайын. Әлішер, тізгінді өзіңізде. Қайырлы күн, әріптестер. Е, бұл әлем чемпионаты олимпиада алдындағы рейтингке ұпай беретін соңғы жарыс болып саналады. Байрақты бәсекеге 103 елден 600-ден астам татами шебері қатысуда. Кешегі бірінші күннің нәтижесі қалай? Бүгін жарыс жолына қай спортшылар шығады? Қазір тарқататын боламын. Теңгелуден жастар арасындағы 18-ші республикалық чемпионат өз мәресіне жетті. Алматы облысының Қобыланды ипподромында өткен турнирге еліміздің 10 облысы мен 2 қаласынан 35 спортшы қатысты. Ат құлағында ойнайтын жігіттер теңгелудің 3 түрі бойынша сынға түсті. Нәтижесінде 5 белес стилінде шымкенттік Ұлағат Амангелді топ жарса, қосқұлаш стилінде түркістандық Арнұр Шалқар жеңімпаз атанды. Ал 7-от стилінде тұғырдың алғашқы сатысынан Мейіржан Жұмаш көрінді. Осы теңгілуде екінші қосқұлаш стилі бойынша екінші орын алдым. Бұл жарысқа спортсмендер жақсы дайындалған, қарсыластарымыз өте мықты. Чемпион болуға болатын еді, сәтсіздіктер болды. Ол қателіктерді түзейміз деген ойдамыз. Қазіргі таңда осы жастар саны жыл сайын артуда. Былтырға қараған кезде былтыр жалпы саны 25 спортшы қатысқан болса, осы жылы жастардың арасында тек 35 спортшы болыпты. Жалпы саны 75-ке жуық спортшы осы жастар жасөспірімдер арасында Қазақстан Республикасының чемпионатында бақ сынауда қазіргі таңда. Үшінші жыл қатарынан өтіп жатқан Ұлы Дала Жорығы марафон бәйгесінің бірінші кезеңі аяқталды. Павлодардан Астанаға қарай бет алған шабандоздар 500 шақырымның 100 шақырымын еңсерді. Сөреден 19 өңірдің командасы шығып, мәреден тек 15 команда өтті. Діттеген жерге алғаш болып Шығыс Қазақстан облысының командасы жетті. Олар 100 шақырымды 5 сағат 47 минутта желіп өткен. Мәреден екінші болып Маңғыстаудың Көкмойнақ командасы өтсе, солтүстік қазақстандықтар 3-ші орында. Ал жүйрік мінген аруларымыз 9-ші орында. Айта кетейік, командалар 5 күн бойы күніне 100 шақырым жол жүріп, әр 50 шақырым сайын командаларға демалуға мүмкіндік беріледі. Аттардың жағдайын тәжірибелі ветеринарлар бақылайды. Барлық қашықтықта ең қысқа уақытта еңсерген команда жеңімпаз атанады. Биыл Ұлы Дала жорығында бірінші келген команда 15 миллион теңгені қанжығасына байлайды. Биылғы жобаның ерекшелігі, былтырғымен алдыңғы жылымен салыстырғанда биыл 500 шақырым, 22-ті білесіздер, 1200 болды, 23-те 1300 болды, биыл 500. Неге 500? Себебі біз күзде өтеді халықаралық Ұлы Дала жорығына дайындалып жатырмыз. Осы жобадан өткен 3 команда, іріктеуден өткен 3 команда халықаралыққа жолдама алады.